Биыл Қостанай облысында 5 мектеп салынады, тағы 5 білім ошағына күрделі жөндеу жүргізіледі. Түрлі қаржы көздерінен бұл мақсатқа 2 миллиард теңге бөлініп отыр. Жаңа мектептердің бірі Перцев ауылында бой көтереді. Оның құрылысы жарты жылдың ішінде аяқталып, 90 айында тапсырылуы тиіс. Перцев ауылындағы бұрынғы мектеп әбден ескірген, 50 жыл бұрын салынған ғимарат құлап қирауға шақ тұрған еді. Сол себепті былтыр бұзылып алынған. 8 пәтерлік үй, ескі үй әрине, ол 2012 жылы соттың шешімі бойынша дағдарысты жағдайда, авариялық жағдайда тұр деп шешілгеннен кейін, енді сол 2012 жылдың 1 сентябрінен бастап 3 оқу жыл бойына біз Рудный қаласындағы нөмір 12 орта мектепке тасып оқытып жүрміз. Шағын елді мекенде жаңадан салынып жатқан мектеп алыстан көз тартады. Оның құрылысына облыстық бюджеттен 650 миллион теңгеден астам қаржы бөлінді. 2014 жылы мердігер шамамен 200 миллион теңге игерді. Биыл 280 миллион теңге қаралып отыр. Оның сыртында құрал жабдықтар алуға бюджеттен 60 миллион теңге жұмсалады. Перцевтегі жаңа мектеп 150 баланы қабылдайды. Пәндік жеке сыныптар, спортзал, асхана барлығы тиісті стандартқа сай. Мердігер құрылысты белгіленген мерзімнен бұрын аяқтаймыз деп отыр. Нақтайсақ, нысан жыл аяғына пайдалануға беріледі. Бүгінгі күнге дейін құрылыс монтаж жұмыстарының 80-90% орындалды. Қаржыландыру жағынан да еш кемшілік жоқ. Бұдан бөлек облыс көлемінде тағы 4 мектеп жаңадан салынса, 5 орта білім ошағына күрделі жөндеу жүргізіледі. Бұл білім нысандарының құрылысына 2,1 миллиард теңге қаралып отыр. Оның 1,2 миллиарды республикалық бюджеттен. Мектептерді күрделі жөндеуге еңбекпен қамту жол картасы бойынша 572 миллион теңге бөлінеді. Сала басшыларының айтуынша, аймақта үш ауысымда оқитын апатты жағдайда тұрған білім ошақтары жоқ. Жаңа оқу жылы облыс орталығында 500 орынды қазақ мектебі есігін айқара ашпақ. Мағауия Қалиев, Ермек Мұхамедияров, 24 кезет, Қостанай облысы.